Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы – 3D-ге кіріспе. Мақсаты – 3D модельдеу, үш өлшемді сахналарды пішімдеу, анимациялау және көзбен шолу туралы мәліметтерді қарастыру. Соңғы кездері 3D модельдеуге қызығушылық қарқынды артып келеді. Бұл күнделікті өмірге ақпаратты коммуникациялық технологияларды енгізумен және дамытумен байланысты. Үш өлшемді модельдеу есебі дегеніміз бұл объектілерді сипаттау және оларды геометриялық түрлендірулер көмегімен болашақ бейне талабына сәйкестендіріп, сахнада орналастыру. Үш өлшемді графика жобалық жұмыстарды автоматтандыру жүйелерінде қатты денелі элементтерді, мысалға, машина, механизм бөлшектерін, ғимараттарды құру үшін қолданылады. Сол сияқты сәулетшілік ішкі көріністерді пішіндеуге және көзбен шолу үшін интернетке арналған 3D шындыққа негізделген сурет сахналарды, физикалық үрдістерді және қазіргі заман жүйелеріндегі медицинаны көзбен шолу үшін қолданылады. Яғни көзбен шолу деп отырғанымыз ол визуализация. Мына жерде 3D Studio Max-тың үш өлшемді сахнасының мысалы көрсетілген суретте. Енді 3D Max-тың барлық версияларының тізіміне тоқталатын болсақ, ол 1990 жылдан бастап шыққан, бастапқыда MS-DOS операциялық жүйесіне арналған, 96 жылдан бастап 3D Studio Max деп аталып өзгерген Autodesk компаниясының қолдауымен шығарылып келеді бұл программалық жүйе. Және осы 96 жылдан бастап 3D Studio Max-та Reactor деген құрал сайман бар. Бұл жерде жаңағы қатты физикалық денелерді модельдеуге арналған бұл құрал сайман 2012 версиясынан бастап бұл реактор MassFX деген модульмен алмастырылған қазіргі кезде. Не өздеріңіз көріп отырғандай 9-шы нұсқаға дейін ол 32 разрядты операциялық жүйелерде қолданылады платформасы және 9-дан бастап 32 және 64 разрядқа арналған қазіргі кездегі компьютерлерге. Және 2014-тен бастап ол 64 разрядтық компьютерларда жұмыс жасайды және Windows 7, 8 және одан да жоғары операциялық жүйелердің нұсқаларында орнатуға болады. Мұнда қазіргі кезде Autodesk 3ds Max 2021 деп аталатын нұсқасы шығарылып жатыр. Windows 7 және одан да жоғары операциялық жүйелерге арналған. Жалпы енді бұл 3D Max-та Max Script деген редакторы бар кіріктірілген, яғни программалау тілі, скриптлерді жазуға болады ол жерде. Жалпы 3D Studio Max-тың плагиндері бар, яғни қосымша модульдер, әртүрлі элементтерді, арнайы эффектілерді алу үшін осы қосымша плагиндерді алып қолдануға болады. Ол плагиндер интернетте кейбіреулері тегінде таратылады және бөлек сатылатында плагиндер бар. Геометриялық нобайларды немесе пішімдерді жасау бұл Max ортасының негізгі командаларымен және құрал саймандарымен жұмысты білудегі талап етілетін негізгі кезеңдердің бірі. Пішімдер деп отырғанымыз бұл объектілер.
Нобайлар дегеніміз ол примитив. Мұнда денелердің физикалық қасиеттері немесе өзара әрекеттері емес, геометриясы негізгі болып табылады. Яғни, оны графикалық редактор ретінде қолданған кезде Тредмакста біз денелердің геометриялық пішімдерін саламыз. Модельдеу, анимация және үш өлшемді сахнаны көзбен шолу. Бағдарламамен жұмыс нәтижесінде үш өлшемді, яғни үш координатлы болып табылатын геометриялық объектілер жиынтығынан тұратын статикалық сахналар құрылады. Бұл координатларды қарапайымдандырып, ұзындығы, ені және биіктігі деп атауға болады. Төртінші өлшем уақыт тек динамикалық сахналарда, немесе анимацияны қолданатын сахналарда ғана болады. Статикалық сахнаны сипаттайтын архитектуралық объектінің үш өлшемді моделі болса, динамикалықты сипаттайтын автомобиль қозғалтқышының жұмысын демонстрациялау. Кез келген сахна стандартты алгоритмді қолданып қалыптасады. Ол алгоритмдерді ірілендіріп, былай беруге болады. Бірінші, геометрияны құру. Екінші, жарық көздерін түсіру камералары мен материалдар отладкасы. Яғни, баптау. Үшінші, анимацияны баптау. Төртінші, көзбен шолу. Яғни, визуализация. Статикалық үш өлшемді сахнамен жұмыста аяқтаудың соңғы нәтижесі, яғни картинка, бейненің графиктік файлы болып табылады. Динамикалық сахна шығысында картина жиынтығын, немесе әрбір кадр сахна объектілерімен болып жатырған өзгерістерді бейнелейтін анимациялық тізбекті береді. Көзбен шолу нәтижесі қағазға, пленкаға, шүберекке көшірілуі, немесе видеолентаға, CD-диск және тағысындағы жазылуы мүмкін. Жарық көзі, түсіру камералары, материалдар ұғымына тоқталатын болсақ, яғни сахнаны баптаудың келесі кезеңі визуалды сипаттамаларын өңдеу. Жарықтық және негізгі және қосымша жарықтандыру қалыңдығы, рефлекстік жарық көзінің бар болуы, көлеңкелердің тереңдігі мен қоюлығы және басқа да параметрлер арнайы қызметтік объектілер жарық көзімен беріледі. Ал түсіру камералары кадрлардың үлкендігін, болашақтағы бейнені көру бұрышымен бұруды және тағысын тағы басқарады. Бұдан басқа алынған картинаның шынайылығы көп дәрежеде қолданылатын материалдардан және олдарға қолданылған текстуралық карталардан тәуелді болады. Яғни ағаш фактурасын беру, тасты, су бетін имитациялау әсерлері осы текстуралық карталар арқылы орнатылады. Материал редакторының көптеген параметрлері шынайы фотолық сахнаны баптаумен өңдеуде шексіз мүмкіндіктер береді. Анимация. Динамикалық сахналарды модельдегенде жеке объектілердің сол сияқты көптеген топтар мен потоктардың қозғалысын басқару механизмі нағыз шындыққа жетуге, яғни видеокамералармен алынатын бейнелерге жақын пішінді алуға мүмкіндік береді. Баяулату немесе жылдамдату, циклдар мен қайталаулар, уақыт аралықтарын масштабтау сияқты және басқа да параметрлер анимацияны басқарады. Көзбен шолу. Параметрлерді баптаудың ақырғы кезеңі. Мұнда алынатын картинка сапасы, кадрлар тип мен форматы, арнайы әсерлерді қосу бапталады. Енді 3D Max ортасының басты терезесіне тоқталатын болсақ, ол жерде сахна мынандай төрт бөлікке бөлінеді. Бұл жерде үстінен, алдынан және сол жағынан бейнені қалай қарай аламыз. Және
болашақтағы бейненің түрі мына жерде перспектива деген бөлікте орналасады. Жоғарыда негізгі командалар және негізгі қолданылатын инструменттер, оң жақ бөлігінде негізгі құрал саймандар панелі, мына жерде қарап отырсаңыздар, стандартты примитивтерін тізімі берілген. Бокс, яғни төрт бұрыш, сфера, цилиндр, осы сәйкес компоненттерді қолдану арқылы біздер осы стандарт геометриялық примитивтерді орналастырып қоя аламыз. Мынау манағы айтып отырған, сол жақ жанында тұрған ол реактор. Ол қазір масс эфикспенен алмастырылды деп айттық соңғы версияларда. Яғни 2012 версиясынан, нұсқасынан бастап. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.